Карантин кәсіпкерлердің аяғына тұсау болды ма? Шектеу шаралары кезінде жұмысшыларын жалақымен қамтамасыз ете алмай жүрген кім? Осы және өзге де тақырыптар аясында халық арасынан көбірек бой көрсететін Шымкент қаласы әкімінің орынбасарларының бірі Мақсат Исақов кәсіпкерлердің мұң мұқтажын тыңдап, экономиканың өсуіне не кедергі деген сауалға жиын өткізді. Карантин салдарынан кәсіпкерліктегі жұмысшылардың жалақысы азайған ба? Аты жаман індет алқымнан алған шақта, онымен қоса жұмыссыздық белең алу қаупі бар ма? Осы сұрақтар кейпіндегі сауалдар шешімін табу үшін әлеуметтік әріптестік пен әлеуметтік және еңбек қатынастарын реттеу бойынша комиссия қайта жасақталды. Шымкент қаласы әкімінің орынбасары Мақсұт Исақовтың қатысуымен өткен жиында комиссия құрамы жаңартылып, тұрғындардың түйткілді мәселелері тыңдалды. Но өздеріңіз білесіздер, бізде үш жақты комиссия болады. Сол комиссияға бұрын әкімшілік, профсоюз, сонымен бірге атамекен ұлттық палатасы келетін болатын. Қазір осы заңға сәйкес үшінші тарап болып, атамекен ұлттық палатасының орнына жұмыс берушілердің конфедерациясы енгізілді. Соған байланысты енді мынау қазір көп карантиндік шараларға байланысты біз сол үш жақты комиссияның отырысын өткізуге жиын өткізуге қиындықтар туды да, енді қазір осы біршама шектеулер жеңілдетілген екен. Бүгін осы комиссияның біріншіден үйлестіру жұмыстарын бастайын деп отырмыз. Екіншіден бүгін енді көптен бері қордаланып қалған мәселелер бар. Мемлекеттік тұлғалардың заңды мемлекеттік тұлғаларда 100%-ға дейін жеткізіп отырмыз бұл ұжымдық шартты. Ал енді осы жеке тұлғалардың ішінде де бізде ірі орташа кәсіпорындарда көрсеткіштеріміз жаман емес, бірақ кіші кәсіпорындарда жаңағы біреумен барып жалдамалы жұмыс істейді дағыны ақшасын төлемей қуып жүрсе, ертең оны қорғай алмаймыз. Сондықтан бізге осылардың бәрін адамдардың жұмыс жасаушылардың құқығын қорғау үшін бізге міндетті түрде осы ұжымдық шарттардың үлесін көбейтуіміз керек. Оны біздің еңбек инспекциясы мониторинг жасап жүргізеді. Басқосу барысында мегаполистегі әлеуметтік әріптестік пен еңбек қатынастарын реттеу бойынша комиссия төрағасы болып Мақсұт Исақов тағайындалды. Жаңа төраға дерттің дендеген сәтінде жұмысын тоқтатып, қол астындағы қызметкерлерді жұмыстан шығаруға мәжбүр болған кәсіпкерлердің мәселесіне құлақ түрді. Дегенмен карантин кезінде қызметкерлеріне алданып сан соғып қалған мекеме басшылары кеткен шығындарды қайта өндіре алмай жүр. Бұрын главный бухгалтер істеп кеткен Өтебаева Жаннаның қарызы жағы 201 деген мұны кеті 300 мыңдай. Ол кісінің ақшасы, жалақы ақысы, қарызы, білмеймін, 600 дей ма сондай болған, содан 300 қалып тұр. Бірақ ол берілмей жатқан себебі, ол кісі жұмыстан себепсізде шығып кетіп қалған. Ешқандай, қалай сөйлемейді, объяснение бермей, ешқандай без причины жұмыстан шығып кеткен, руководствосында учредительді ешкімге ескермей, сөздің қысқасы қашып кеткен жұмыстан. Одан кейін біз келгеннен кейін оның орнына шақыртып, документ тапсырыңыз деп талай рет айтылдық. Оның бәрі труд инспекцияға да айтылған, РУВД-ға да барып айтылған, ол кісі қашатты жүреді, бірақ басқа жерде жұмыс істеп жатыр, документ тапсырылмайды, подтверждениелері жоқ ешқандай документке. Бізге қажет, басқа фирмалар мен соттасу үшін қажет документтер бәрі жоғалып кеткен. Сол себептен біз ол кісіні біразға дейін қинап атқан себебіміз бар. Но бірақ біз қарыз екеміз рас. 300 мыңдай қарызымыз бар. Сіздер, значит, төлеуге қарсы емессіздер? Қарсы емеспіз. Келіп, өзінің құжаттарын тапсырса төлеп бересіздер? Тапсырып береміз. Мен сұрағым басқаша еді. Бұл кісінің қашып жүрген емес. Кімге біз қарызбыз? Кімге қарыз сафари? Сол кісінің қашып жүрген туралы әңгімеп отыр ғой қазір. Ол кісіге сафари төлеп беруге қарсы емес екен. 600 мың қарызы болған, 300 мың төлеп берді дейді. Енді 300 мың қалды. Бірақ ол кісі келіп өзінің құжаттарын тапсырса, төлеп береміз деп жатыр. Қарсы емес біз дейді төлеуге. Осындай жағдайда не болады? Бұл шешуге бола ма бұндай жағдайда? А, ондайды білмейсіздер де? Онда Клара апай, сіздерге өтініш сол мәселелердің бәрін тізіп, бұл кісілерге өздеріңіз түсінікті мен объяснениеларыңызды беріп, құжаттарды беру керек, судосмотрге, чтобы на производство жабу үшін исполнительный производство. Шымкент қаласының мемлекеттік еңбек инспекциясы басқармасының басшысы және жеке сот орындаушылар палатасының өкілдері баяндама жасады. Жалақы қарызы анықталған және жазатайым оқиғалар орын алған мекеме басшыларының ісі алдағы уақытта да қаралатын болады. Айкер Мегізбек, Алымжан Мамытов, Айғақ қоғамдық телеарнасы.